Ақтауда бірнеше күннен бері ауызсу мәселесі өршіп тұр. Қаланың бір бөлігі сусыз отыр, ал кей үйлерге тәуліктің белгілі бір уақытында ғана су беріледі. Бүгін осы мәселеге қатысты қала әкімі Ұлықбек Тіналиев брифинг өткізді. Шаһар басшысы тұшыту зауытында мәселе барын теңіздегі су температурасының жоғарылауына байланысты маекте ауызсу өндірісінің көлемі төмендегенін айтты. Жаз мезгілінде қаланы толық ауызсумен қамтуға күніне 52 мың куб су керек, ал маек кәсіпорында тәулігіне 48 мың текше метр су өндіріліп жатыр. Сондықтан 10 күн ішінде қосымша тағы 6 мың текше метр су өндіретін қондырғы іске қосылмақ. Ал бірнеше күннен бері қаланың тіршілік нәрінсіз қалуы Ақшұқырдағы су тұшыту зауытындағы екі бірдей сорғының істен шығуынан, оның бірі іске қосылғанымен екіншісі әлі де жөнделіп жатыр. Бұл қондырғылар күніне 9 мың текше метрге дейін ауызсу өндіріп тұрған. Қала бойынша айтатын болсақ, бізде судың жетіспеушілігі 25-ші жылдың бірінші жартыжылдығында шешілу керек. Бірақ та осы жылы судың жетіспеушілігін азайту мақсатында қазір осы бір айдың шеңберінде тамызға маусымда ашылатын осы қосымша қондырғыларды тез арада қосу қажетті мамандар жұмылдырып, қазір соны шешу жұмыстанып отырмыз. Қазір қысымын көтеру үшін қажетті деңгейде судың қорын жинап алуымыз керек. Бізде мысалы ойлайды, неге суды бермейді? Суды бірінші дайындау керек. Оны дайындау процесі бөлек жаңағыдай уақыт алады. Мысалы түнімен біз жинаймыз да, таңертең судың тұтыну көлеміне байланысты кешкі мезгілде азайып қалады. Сондықтан біз күндізгі уақытта үнемдеп, кешкі уақытта тұрғындарға қажетті деңгейде беруге жұмыстанып отырмыз. Қала әкімі су халыққа кестемен берілмейтінін айтады. Тек ауызсуды тұтынатын көлік жуу орындары ғана белгіленген. Енді олар таңертеңнен түске дейін 10 мың текше метр су пайдалануы тиіс. Одан кейін сол суды тазартып қайта қолдануы қажет. Ал егер белгіленген кестені сақтамаса, онда техникалық шарттарды алып тастау қарастырылған. Ауызсуды техникалық мәселеге пайдалануға болмайды. Бірақ та ертеректе оларға техникалық шарттар берілгендіктен олар өзінің жұмысын жасап жатыр бүгінгі күні. Сондықтан оларға да бірқатар ұсыныстар берілді. Уақытын шектеуге таңертең 8-ден әбеткі сағат 1-ге дейін. Себебі біздер тұтыну көбейетін болғандықтан тұрғындарға бірінші кезекте осы сумен қамтамасыз ету мәселесі алға қойылып жатыр. Қазірде басқа осы көп суды тұтынатын мекемелермен біз келісім сөздерді жүргіземіз. Ұлықбек Тіналиевтің айтуынша қалада төтенше жағдай енгізілмейді. Өйткені мәселе әлі ол деңгейге жеткен жоқ. Сондықтан шаһар басшысы барынша ауызсуды үнемдеу керектігін айтады. Ақсындар Табылды, Нұрсұлтан Нұржанов, Дидар.